Нұротандықтардың кезекті кездесуі қайнар білім беру және бос уақытты қамту кешенінде өтті. Әрине, Нұротан партиясына енген 13 мың адам бұл мекемеге сый алмасы анық. Сондықтан әр кәсіпорыннан партия өкілі қатысты. Алғаш болып ортаға Нұротан партиясының Екібастұздағы филиалының бірінші орынбасары Светлана Гладышева шықты. Все 57 партийных организаций принимают активность. 57 партия ұйымдары үлкенге құрмет акциясына белсенді түрде қатысады. Әлеуметтік қызмет көрсету бөлімі мен ардагерлер кеңесі мен депутаттар қауымы мен бірлесе отырып, біздің партиялықтар ардагерлер, тыл еңбеккерлері мен жалғызбасты зейнеткерлердің өміршеңдігін тергеп көрді. Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына орай ардагерлердің тұрып жатқан пәтерлеріне жөндеу жұмыстары жүргізілді. Коммуналдық шығын төленді. Ағымдағы жылы бұл жұмыстар жалғасын тапты. Әр ардагерге Жас Отан партиясының ерікті жасақтары бекітілген. Олар үнемі әлеуметтік қызмет көрсетіп отырады. Қамқорлық акциясы шеңберінде егде жастағы ардагерлерге жалпы 100 миллион теңге көлемінде қайырымдылық шарасы көрсетілді. Жыл сайын нұротандықтар алдарына қойған мақсатты 100% орындауға тырысып бағады. Елбасының алға қойған бағыттарында орындауға олар алдарына жан салмайды. Алайда Екібастұз басшысы жиын барысында айтылған қорытындылардың барлығы дерлік жағымды емес екендігін атап өтті. Сегодня вы рассказываете о положительных моментах работы филиала. Тем не менее, менің білімше, білім саласында мүшелік жарна бойынша берешек бар. Сол бойынша не айтасыз? Бүгінде мәселе қалай болып жатыр? На сегодняшний день действительно мы имеем задолженность по членским взносам. Бүгінгі таңда шынымен мүшелік жарна бойынша берешек бар. Өткен жылмен салыстырғанда 500 мың болған. Оны біз өтеп болдық. Енді ағымдағы жылдың 2 айында тағы қаржы жиналып қалды. Ол 197 мың теңгені құрайды. Мемлекеттік бағдарламалардан өзге партиялықтар білім шыңдаумен де айналысады. Түрлі конференциялар мен саяси кеңестер өткізіледі. Бұл шаралар әрбір нұротандықтар үшін өте маңызды. Биылғы жылы 43 партия ұйымдарының басшылары біліктіліктерін арттырған. Жастар кеңесінің басшыларын көптеген жан-жақтан Астана, Алматы сияқты қалалардан көптеген тренингтерді өткізу арқылы олардың сапасын арттыру және жастардың қоғамдық облыстық республикалық халықаралық деңгейдегі жарыстарға қатыстыру арқылы олардың интеллектуалдық және өз қаласына деген құрметін арттыру сияқты көптеген мәнді жұмыстарды өткізу ең басты мақсат ретінде қарастыруға болады. Әрбір мемлекеттік бағдарлама қазақстандықтардың жақсы өмір сүруі үшін бағытталған. Өз кезегінде нұротандықтар өз өңірлерінде бұл бағдарламалардың жүзеге асуы үшін талмай еңбектенуде. Мәселен, болашақ еш кедергісіз жобасы аясында мүмкіндігі шектеулі 88 адам жұмысқа орналастырылған. Ал Богатырь көмір, Шығыс кеніштері мен МАЭС 1 мен басқа да ірі кәсіпорындар студенттердің өндірістік іс тәжірибеден өтуіне септігін тигізіп, келешекте жұмысқа орналасуына қолғабыс жасаған. Сандық адам жобасы аясында бүгінгі таңда жастар жұмыс жәрмеңкелерін өткізіп, жастар практика аясында 12 адам қамтамасыз етіліп, дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 10-нан астам жастарымыз ауылға барып, өз қызметтерін ауыл мәселесін көтеріліп, елімізге жақсы қызмет жасауда. Бақытты болашақ жобасы аясында біздің жастарымыз көптеген реабилитациялық орталықтарға балалар үйіне барып, қайырымдылық шараларға белсене қатысып, концерттік бағдарламалар мен ойындар өткізуде. Себебі бұл балаларға бару арқылы олардың қызығушылығын тудырады, өмірге деген талпынысын көрсетеді және сол бала өскелең ұрпақ санасындағы құндылық, рухани адамгершілік құндылықты тәрбиелеуге бақытты балалық шақты қамтамасыз ету жолында көптеген жұмыстардың көрінісі болып табылады. Сондай ақ жасөспірімдермен өткізілген рейдтер, мектепке жол акциясы тізбектей берсе өте көп. Маңыздысы, нұротандықтардың жасап жатқан игі істері тек өзінің жеке басы үшін ғана емес, қоғам үшін жасалып жатқан батыл әрекет деп білеміз.